Елімізді бұдан бұлай жүргізушілер көлік құжаттарын алып жүруге міндетті емес. Өйткені жол сақшылары енді электронды планшетпен жұмыс істеу жүйесіне көшті. Бұл тұңғыш президент айтқан цифрлы Қазақстан бағдарламасының жүйелі жүзеге асып келе жатқанын көрсетеді. Оған қоса көшелер мен аулаларға қойылып жатқан бейне бақылау камералары бір жерден басқарылып, қылмыстың дер кезінде бетін ашуға негіз болып отыр. Тақырыпты тәртіп сақшыларының электронды жүйедегі жұмысымен танысып қайтқан Айдана Қуанышқызы сабақтайды. Цифрлы Қазақстан жаңа заман талабы бағдарламаның негізгі мақсаты дамыған 30 елдің қатарына қосылу және халықтың тұрмысын жақсарту. Осы орайда тәртіп сақшылары да аянбай еңбек етуде. Олар күндіз-түні халықтың тыныштығын күзетумен қатар қылмыстың бетін ашуда тер төгеді. Айта кетерлігі, бүгінде полицейлердің жұмысын жеңілдету үшін ақылды планшеттер көмекке келді. 100% қазіргі таңда электронды планшеттермен қамтамасыз етілген. Барлық әкімшілік құқық бұзушылық хаттамалары электронды планшет арқылы толтырылады. Ол ішкі істер министрлігінің және Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының біріктірілген бірыңғай жүйесіне дер кезінде түседі. Сонымен қатар біздің полк қызметкерлері, полиция қызметкерлері кез келген автокөлікті, ол автокөлік туралы мәліметтерді сол планшеттегі біріктірген жүйе арқылы тексеру мүмкіншілігі бар. Қылмыстың ізін суытпай ашуға, іс-түссіз жоғалған адамдарды іздеу, немесе қылмыстар бойынша сілтемелер беру, оның барлығы қазіргі таңда суреттерімен дер кезінде сілтемелер әрбір қызметкерлердің планшеттеріне түсіп отырады. Бүгінде қаладағы жедел басқару орталығында 479 бейне бақылау камерасы бар. Атап айтсақ, 179-ы көше қиылыстарында, 151-і қоғамдық орында, ал 149-ы көпқабатты тұрғын үйлердің ауласында орналасқан. Бұл камералар кез келген қылмыстың алдын алуға үлкен септігін тигізеді, дейді полиция өкілдері. Алдағы уақытта Шымкент қаласының аумағында көшелерде, қоғамдық орындарда сыртқы бейне бақылау камерасы цифрландыру ары қарай жұмысын тауып кеңейтіледі. Алдағы уақытта 2021 жылға өзіміздің жобаларымыз бар, камераларды көбейту бойынша. Сонымен қатар Шымкент қаласының аумағын толығымен кіретін шығатын жаңағы автокөліктердің өтуін барлығын қадағалайтын интеллектуалды камерамен қамтамасыз ету. Жалпы қазіргі таңда пилоттық режимде көшелерде жол қозғалысын реттейтін автоматтандырылған бағдаршамдар орнатылды. Осы жұмыстардың нәтижесінде қала қиылыстарындағы көлік қозғалысының тиімділігі 42-48% артып, кептелістер саны азайған көрінеді. Айдана Қуанышқызы, Рулан Рүстемов, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.